Айпақтың екінші бөлімі гүлдердің қалай тоқылу керектігін көрсетемін. Сол үшінші крючокпен тоқып жатырмын. Түрлі түсті жіптерді таңдап, өзіңіз қалауыңызбен тоқи бересіз. Төрт жіп ауаға ілемін. Оны дөңгелектейміз. Осы кішкентай дөңгелектің ішіне 12 жіп ілмей тоқимыз. Артық жіптерді жинап жүреміз. Бір рет ауаға ілеміз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз. Артқа қарай итереміз. Орын жетпейді себебі. Тоғыз, он, тағы да екеу керек. Он бір, он екі. Және жабамын. Енді осы 12 ілмей тоқылған жіптерге алты жапырағын саламыз. Бір жапырағына екі жіп кетеді. Төрт жіп ауаға ілеміз. Жіпті екі қабаттап тоқып жатқан себебім гүлдер кішкентай емес, пышны болып шығады. Сол себепті екі қабаттан крючокты осылай ұстайсыз. Соның ыңғайлы болады. Ілеміз. Осының астына, осы бірінші кесікке үш рет жіпті іліп шығарамыз. Жіпті тартамыз. Мынау саусақпен ұстаймыз. Тағы да екі рет. Екеу шығардым. Ілемін. Және үшінші. Енді келесі тесіктен үшеу шығарамыз. Ілемін. Біреу. Ілемін. Екеу. Ілемін. Үшеу. Мына жіпті екі саусағымен ұстап тұрамын. Жібермеймін. Енді осының бәрін бірден шығарамыз. Мынаны жібермеймін. Бәрін шығардым. Енді осының ішіне кіргізіп, екеуін шығарамын. Төрт жіп ауаға ілемін. Үш, төрт. Және осының астына жабамын. Гүлдің бірінші жапырағы осымен бітті. Келесі екінші жапырақ тоқимыз. Тағы да төртке көтерілеміз. Үшеу, төртеу. Крючокты осылай ұстаймын. Жіпті ілемін. Бірінші тесіктен үш рет шығарамын. Біреу. Ілемін. Екеу, ілемін, үшеу, ілемін, келесі тесіктен үшеу шығарамын, біреу, екеу, үшеу, мынаны қолымен ұстап тұрамын, жіпті бірден шығарамын, және осы тесіктен екеуін өткіземіз. Төрт жіп ауаға ілемін. Және жабамын. Гүлдің екінші жапырағы дайын. Осындай
Гүлде сізде 6 жапырақ шығу керек. Гүлін соңына келдім, 4 жіп ауаға іліп, енді жабамын. Және ауаға 1 рет іліп, жіпті кесіп саймын. Гүліміз дайын. Енді қалауымыз бойынша моншақ қойсаңыз болады ортасына, қоймасаңыз да болады, өзіңіздің қалауыңызбен. Мен моншақ қойдым. Ине мен ортасына қададым. Жақсылап бекітіп алыңыз. Мен байпаққа гүлдерді термоклеймен жабыстырдым. Инемен де қадасаңыз болады, тіксеңіз болады. Ішінде инемен тіккен жоқпын, термоклеймен жабыстырдым. Осылай дайын болды. Гүлдерді ақыры бір рет-ретмен қойып, термоклеймен жабыстырсаңыз болады.